Бет қолымды жуып алайыншы. Тамағым ауырып бәле болды ғой. Так, все. Ершат. Эй, Ершат. Давай. Не істеп жатсың? Давай, да. Американский психо болып қалғанмын. Не, қай жеріне келдің? Ей, ана досым деген үйіне кетті. Е, маған балталап тастайды. Айшуақ қайда? Айшуақ қайда кетіп қалды? 2 күн болды ғой. Ринат, отшы мында. Ринат, мында отшы. Е, кете. Ей, үйден отсай. Не болды? Шындық ема, мына моментті қара. Ана. Телевизорды өшіріп тастадың ғой сен. Е, мал. Кет. Айшуақ қайда? 2 күн болды ғой, жоқ болып кеткеніне. Ана моментті қайталағым келген ғой кинодағы. Артынан келіп. Ютуб хаусты бір жинап алу керек. Айшуақ. Айшуақтың бөлмесінде жинастырып қою керек. Айшуақ. Ей! Проблемалар шығып қалды деп кетіп қалып еді. Мына комнатасында не болған? Ол девайстарын жаңартып келемін деп алып кетіп еді маған. Кресло бәріне дейін алып кетпейтін шығар. Не, кнопкасы қайда? Дым жоқ қой мына. Креслосына, короче, пауктар басып кеткен ғой, соны тазалатып зат қыламын деп еді. Қой, ей, 2 күн жоқ болып кетпейтін шығар. Звондасам мамайды. Еш, зарядкасы бітіп қалған шығар. Қомаши. Енді ондай болуы мүмкін емес қой сен. Әбден мүмкін. Не болып. Ей, Ершат, гаражың не істеп тастағансың? Ой, ештеңе. Не мынау? Ош. Бұндай да бар ма? Менің гаражыма бір үй салған. Кеше бұндай емес еді ғой. Кім бар ей? Ашыңдар. Ақша есігін. Оу. Оу. Самат. Кім бар ей? Ей, Самат. Жагдиша, бұл кім? О, бұл кім деп қой. Самат. Ей. Ты че думал, я тебя не найду, что ли, а? Когда долг вернешь? Ей, исті, мә саған. Ей! Мынау кім? Үй құлайын деп тұр ма? Үй емес, сенің гаражың ғой бұл, тупой. А, е, менің гаражым. Ей? Ебам, сасық қой. Натуре, батянкін деп отыр, жапшынан. Шығыш, бомж. Құры. Жын ғой. Гараж, гараж, үй салып алған ба еще? Мен ғой Айшуақ. Не болды? Кеше қаяқтың Айшуақ. Шығ. Ей, Ринат басын жасай ма? Бомж. Айшуақ? Алып тастан мына заттарымды. Мә, далаға құлап жатты, шынды ма? Мә. Тоқташы. Адам алып. Е, мынаны қара, мына бір жағың, бір жерің қара, Айшуақтікі ғой мынау. Е, Айшуақтың, Айшуақ киімін шешіп беріп кеткен шығар, бомжды аяп. Е, Айшуақ? Не? Ей, Ершат, мынау Айшуақ қой. Қолмаш бомж ғой. Ей, Ершат, Айшуақ деймін мынау. Мынаны қара, сөйлеші кән. Не болды? Ё-моё. Айшуақтың. Фу, ё-моё, мынау. Шашы алынған. Сол киімі нормально еді ғой. Неме ойлап кеткен? Фу, ё-моё. Ай. Душқа кіріп шығайыншы. 2 күн ішінде жүн басып кетпейді ғой. Душқа кіргенде. Е, тоқта, ей, бүргеле. Ей, ей, шық далаға. Ну, сен Айшуақсың, Айшуақ емессің. Біз қаяқтан білеміз? Е, шық деймін. Менің үйім шығар. Ойлансай сен. 2 күн ішінде өйтіп деген Айшуақ жүн басып кетеді. Сол ғой, құр кет. Өтірік лақабат етіп, құр, шық үйден. Айшуақ әкеме сендірейін ба? Сендір. Е, әбөк. Чо там? Е, Ершат. Мынау натуре Айшуақ қой. Жуынып шығайын, не өзім үйімнен қуып атсыңдар ма? Ей, Ершат, мынаған не болған? Түрі вообще өзгеріп тұр. Қазын қуып жүр да, қаз істемей қалған ғой. Мынаны жуындырайық құрсын, жаным үшін жуын. Ей, Ершат, мынау натуре Айшуақ. Қаз ойын деген да, ойнап жүрген ғой. Сұрайық, не болып жатыр мынаған? Комнатасында дым жоқ қой мынаның. Ей, Айшуақ болдың ба? Е, не болған саған, е, досым? Қызыл тастап кеткен да, не болады басқа? Не мынау? Бритва ма? Тұрады ғой мына жақта. Ершат, бритва қайда? Е, сен вообще, е, Айшуақ, сен комнатаңдағы нәрселер қайда? Сатып жібердім бәрін. Неге? Ақша керек болды. Не болды? Ақша керек болды. Не қыласың, не болған? Еркек өзінің проблемасын өзі шешеді, ешкімге айтпайды. Тоқташы, жүрші. Проблемалар болды. Жүр, Ершат, жүрші сен де. Болды, сонымен. Үйдегі бүкіл мебельді саттым. Ана адамдар мені қадап кетті, ұрып соғып, бышым шарып. Сендерге звондайын дедім, телефонымды алып кетті, әйтеуір. Кеше түнгі осы 2-3 жерде келдім ғой. Жаяу. Я, өле. Ёпт. Мына не болған аяғы? Ей, Ершат. Не? Бері келсей. Қаяқтасың да? Е, мына балаға құрсын киіндірейік, жыны ма? Жуын, жуын, дұрыстап жуындың ба, е? Иіс шығып тұр ғой. Бритва бар ма? Ершат, бритваңды. Мына топормен қыратын, мә қырынып келші, лезвие жестко ананы. Саған топормен қырынбасаң, бритва өтпей қалайын деп тұр ғой. Е, Ершат, комнатасын сәл-сәл болсын істеп берейік, жататын қылып. Е, күтшеші, жуынып шықсыншы. Натуре жуынып алсыншы, ана мен. Точно Айшуақпен ол. Кілемін істей берем. Айшуақ, Айшуақ. Басқа біреу болып шықты. 2 күнде бұндай болып кетеді деп ойламаппын Айшуақты. 2 күнде жын басып кетті. Айттым саған, Айшуақ, мұртыңды қырма деп тез өсіп кетеді. Кетсе. Топор, тупой. Топор. Айшуақ, мен сұрамайды, дерін бритва беретін ем ғой. Ана лезвие жесткий. Лезвие жесткий анан. Достар, қырмапсың да, где-то бетің бытшыды әлі. Мана осымен Ренатты өлтіргім келген ғой, американец. Тісің қайда? Өткенде Ершат алған, Ершат шашын алған, шаштаразға барып. Айшуаққа барып, Айшуақты Ренатты артынан барып, кинода сылқ етіп өлтіріп тастағым келеді. Құр әрі. Дробаш басынан пұқтат деген. Азар жоқ, бетіңді алыпсың, сақалыңды алып келсең не қылсың? Сөйтесің ау, бар, құрыш. Ол сосын сақал емес ол. Киіміңді ауыстырып берші. Шаш па? Шашта емес ол. Енді? Кір ол, кір. Ей, жоқ, емшектегі жын ғой анау. Достар. Так. Тупойсың ба? Еркек адамдарда болады ғой енді. Әдейіге тупойский сұрақ қоясың ба? Грудак деші хотя бы. Кішкене бір жасым 30-да болса мақұл екен. Кеуде, кеуде достар, кешірім. Так, тоқтаңдар. Киім бар ма? Киім мен. Хей, барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Ринат, чё там қалайсыңдар достар? Короче, бүгін не болып жатыр өзі? Айшуақ достар, қараңдар, 2 күн жоғалып кетті, мынандай болып келді мынау. Қарашы маған. Не? Тупой, бетіне не болған мына? Ойбай. Ұрған деп тұр ма, айтып тұр ма? Тісің қайда? Тоқташы, кім ұрды? Ой, танымайсыңдар. Айтсай, танысайық та. Ершаттан комнатасын істеп берейік құрсын. В общем, UFC бой болды өткенде. Ал. Кім еді, аты кім еді? Майвейз. Сонымен болды, короче. Атын ұмытып қалдым да ше. Майвейз. Барам, короче. Чимаев деп қойсай. Барам анеха. Типа. Конор Макгрегор деп қойсай. Қалсам 100 мың теңге алып барам. Хабиб деп қойсай. Хабиб болды ма? Бокстан Хабибті қой алды. 100 мың теңге алып барам, короче, ана жақта ше. Сосын ұтқан адамға 32 коэффициент деп тұр. И барам, короче. Барған кезінде алдымнан ставка демеш. Мужиктар күтіп алады. Менікі шығып кетеді ана жерде ше. Мужиктар күтіп алады да маған боқтайды шешеден. И мен де оларға ответкасын қайтарып ұрып талдырып тастағанмын ғой. Екеуін ше. Одан кейін армиясын ертіп келген, короче, ақша қойып тастады, әйтсе өлтіремін деп. Сөйтіп үйдегі девайстың бәрін апарып саттым соларға. Жоқ, бізге неғып айтпайсың? Қанша теңге кетті? Чтобы я ертегі читал, әш. Қанша теңге бердің, тата? Ойбой, мына мебельдің бәрі. Солай, короче. Сөйлеспейміз ба? Білмеймін, танымаймын. Кімдер олар? Ой, тупой. Танымаймын. Хотя түрің есіңде ме? Қап-қара. Қап-қара, лысый, дәу, кожа, сен мынандай заттарымыз болып жатып, таяқ жеп қалдың ба? Мынандай деген. Или қолыңда дым болмады ма? Қалаға бұндаймен барады деп ойлайсың ба? Мынандаймен барып, бүйтіп тұрып, бір емес, қанша? Шаш жеп келіп. 3 гелик келді, қап-қара 3 гелик. Ершатынан 4 круз. Тупой, болды, ойнама. Тек короче, 4 гелик, 3 крузак и 2 BMW X5 келді. Қап-қара барлығы. Карбюратор инжектор. Еще ана ненің ішінде қолдарында 2 адамда, в общем, 2-2 овчаркада немецкий қап-қара оларда. В общем, короче, бір мықты адамдар, в общем. Афган өткен ба? А? Афган өткен ба? Білмеймін ал. Боба жоқ болдық қой. Телефонды алып қойды. Сенейін ба, сенбеймін ба? Үйге келіп төсегің бар емес, жатпайды ма? Гаражда не істеп? Сол гаражда не істеп жүрсің? Үйді құлыптап тастағансыңдар ғой. Всегда телефон өшу сенің. Мына телефон қаяқта жүр? Балконнан секірмейсің ба? Как раз түрің ана тас дәуіріндегі адамдарға ұқсап тұр. Келдім өзім. Таңғы 5-те келдім, жата салдым. Ұйықтамадым мен. База жоқ, кәдімгі үй салып алыпсың ғой сен ана жаққа. Өзім. Ершат, хотя бы ПК-сын заттарын істеп берейік, үйде түсіретін. Қаяқтан істеп бересің, сатып алмасың. Креатив бар ғой бізде. Қайтарамын мен по-любому жеге. Мен сәл өзіме келе алайын, барамын мен аналарға. Бірақ говно біздің заттарымыз. Мен компьютеріммен видео түсіріп жатырмын. Көреміз, Бекзат Нұрлан күте тұр ғой. Барамын мен аналарға. Нұрланның компьютері шаң басып жатыр ғой. Сәл өз-өзіме келіп дұрыстап реттей алайын. Келе ана жіп качать етейік. Сөйтші не қылса, баршы. Качать етудің керегі жоқ оларда ше. Чисто шакалдар ананың барлығы қолдарында пышақ. Бар, құрысын, мына қамап қойық. Вот качать етесің бүгіннен бастап. Ё-моё, жын деген ғой? 2 күн дейді. Мен вообще миыма кірмегенше 2 күнде мынандай жүн өсіп кету деген. Ойбай. Ашақ, мына бөлмеде жата тұрсын да, осы бөлмені беріп қояйық. Осыны бөліп қояйық, ә. Керек зат бар ғой, мына жер құрып тұр. Е, Айшуақ. Е, осы Флейстің үй? Бүгін Флейстің бөлмесінде жатып тұрасың енді. Нормально шығар? Флейстің өзім бөлмем тұр емес па? Өзің бөлмең. Мақұл онда өзің бөлмеңе тұршы. Кровать. Дым жоқ бірақ. Дәл кровать қой сен құрт таққан деп. Бопты. Осы жаққа жата тұр, касы бар. Компьютер говно да, бірақ Нұрлан компың қасыңда. Бәрібір ғой. Зал бар. Бәрібір ғой. Хотя Майнкрафт көтереді видео түсіруге, сен не бәрібір GTA ойнамайсың. Тұрасың, беті қолың жумай барасың да сразу качество өткіздің. Бопты. Аналардан по-любому айырам мен, қалдырмаймын мен. Эй, бопты. Чтобы я ертегі читал. Ершат. Бұның жағдайын, досын жағдайын біз түсінбеген кім түсінеді? Дос қой, достар қайта сөйткен прикол ұстайды. Бопты, Айшуақ, демал онда, ойбай ойна, түрің. Түріңді кішкене орнына келтір құрсын. Демал емес, дайындалсын. Болды, кеттік, Ершат, құрсын. Тамақ пісірші сен бар. Борщ пісірем. Құры, кетші, өзім ақ пісірейін. Борщ тұр ғой міне, ой, жаным. Әй, кетші. Давай, кел, родной. Ой, кетіп қалдық. Так, достар, короче, в общем, бүгінгі видео осындай болды. Айшуақ білмеймін, табанасында осындай болып келген. Алдағы уақытта, достар, короче, жаңа Айшуақты тонап кеткен, в общем, заттарын алып кеткен балаларға барып көреміз енді, достар. Бүгінгі видео ұнаса лайктарыңды басып, жазуды ұмытпаңдар. Сіздер болған Ринат, давайте.